Жалпы сахабалар дегеніміз кімдер десеңіз, сахабалар дегеніміз сөздік тұрғысынан алып қараған кезде сахабалар достары, дос жарандары деген сөз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға арналған, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның дос жарандарында айтылған сөз. Шын мәнінде сахабаның тарихтағы ұлылығына келетін болсақ, сахаба дегеніміз нағыз исламның қалай өмір сүру керек екендігін шын мәнінде көрсетіп кеткен. Бұл ислам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қалай тірі құран болса, тірі құранды қалай жүзеге асыру керек екенін көрсетіп кеткен бір қоғам деп айтуға болады. Сондықтан сахабалар қоғамына ешқашан ешкім де жете алмақ емес. Өйткені неге десеңіз, сахабалар қоғамы шын мәнінде исламның мұсылмандардың ең алғашқы кезеңіндегі қалай өмір сүру керектігін шын мәнінде бұның құран аяттарының, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның үгіттеген насихаттарының ешқандай утопия емес екендігін және оны шын мәнінде адам баласының іс жүзінде көрсете алатындығын көрсеткен нағыз мына исламның үлгісі деп айту керек. Сондықтан да кез келген адам, мысалы кез келген адам бір мысал берген кезде, кез келген адам бір үлгі берген кезде нені көрсетеді? Біз ұдайы бірінші кезекте Құранды айтамыз, екінші кезекте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламды айтамыз, үшінші кезекте кімді айтамыз? Үшінші кезекте сахабаларды айтамыз. Егер шын мәнінде Құран Алла тағаланың сөзі болған күннің өзінде, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам Құран Алла тағаланың шынайы елшісі болған күннің өзінде, егер оған ерген бір жамағат болмағанда, бұл діннің құдіреттілігін, ұлықтығын ешкім көрсете алмас еді. Сондықтан осы діннің ұлықтығын, құдіреттілігін көрсеткен, шынайы иманның қалай болу керек екендігін көрсеткен сахабалар қоғамы, шын мәнінде олардың иман кернеулерінің жоғары болғандығы соншалықты. Мәселен, кейбір хазірет Али айтады, менің иманым соншалықты, толықтығы соншалық, менің ғайып пердесін алып тастасаңыздар да иманым өзгермейді деген. Демек, Құран кәрімдегі аяттардың «Ей мұсылмандар, иман келтіріңдер» деген болса, қалай иман келтіру керек екенін іс жүзінде көрсетіп кеткен. Мәселен, бір шайқастың алдында тұрған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам, мәселен, шайқасқа қатысқан адамның шейіттердің дәрежесінің ұлықтығын айтқан кезде, жәннаттың болатындығын айтқан кезде, бір сахаба шайқастың алдында тұрған кезде айтқан: «Валлахи, ей Алланың елшісі, мен мына Ухуд тауының артынан жәннаттың иісін сезіп тұрмын» деп айтқандар болған. Сондықтан алып қарайтын болсаңыз, шын мәнінде сахабалар қоғамы еш уақытта, мәселен, тағы бір сахабаның кезінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан кезде, сендер Құран кәрімде айтылғандай шын мәнінде «Ей Алланың елшісі» дейді, біз сен шын мәнінде бізге алдымыздағына ұлан ғайыр теңізді көрсетіп, бәрің осы теңізге жүріңдер десе, біз ешқандай ойланбастан соқ теңізге қарай жүрер едік деді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның исламның бұйрықтарына қалай мойынсұнғандықтарын, исламның бұйрықтарын қалай жүзеге асырғандықтарын көрсеткен мына өте әдемі, кемел, идеалды қоғам деп айтуға болады сахабалар қоғамын. Сондықтан да әссәбәбу кәлфәйл дейді, шын мәнінде жақсылық жасаушы сол жақсылық жасағанды бірдей деген секілді, ең алғашқы кезеңде бастаған бұл исламның ең алғашқы шеңбері десек, бұл шеңбер ұлғайған сайын сол істелген сауап, жақсылықтардың бәрі сол алдыңғы шеңберге барып қайтып отырады. Сондықтан сахабалар қоғамына жеке адам, жеке ерекшеліктер тұрғынан сахабалардан озуы мүмкін, бірақ шын мәнінде сахабалар қоғамынан, иман тұрғысынан, шын сахабалардың қоғамының бүкіл адамзатқа жасаған үлгісі тұрғысынан озу мүмкін емес. Неге десеңіз, шын мәнінде Құран кәрімде айтқандай, кунтум хайру умматин ухрижат линнас дейді. Шын мәнінде сіздер адамдардың арасынан сондай бір қайырлы ізгі қоғам болдыңыздар. Ізгі қоғам болудың шарттары қандай? Адамдарды жақсылыққа шақырып, жамандықтан тыятын. Демек сахабалар адамдарды, күллі адамзатты жақсылықтан шақырып, жамандықтан тыюдың ең үлгілі модельдері, образдары болды деп айтуға болады.